Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Ағадыр кентінде өз немересін өлтірген азаматты полиция қызметкерлері 5 күннен кейін ғана қолға түсірді. Қылмыс орнынан ізін суытқан тұрғын бүгінгі күні мойындау көрсетпелерін берді. Қарағанды облысының тұрақтандыру қоры 600 тонна картоппен толықты. Аймақ басшылығының айтуынша, осындай мөлшердегі өнім маусым аралық бағаның негізсіз өсуіне жол бермеу үшін жеткілікті. Жылу маусымының басталуымен жеке секторларда ыстан улану және өрт шығу оқиғалары еселене түседі. Төтеншеліктер қайғылы оқиғаларын алдын алу мақсатында арнайы баспасөз отырысын өткізді. Ағадыр кентінде өз немересін өлтірген азаматты полиция қызметкерлері 5 күннен кейін ғана қолға түсірді. Қылмыс орнынан ізін суытқан тұрғын бүгінгі күні мойындау көрсетпелерін берді. Шет ауданының тұрғыны 3 жастағы сәбиді өлтірген күдікпен уақытша ұстау изоляторына қамалыпты. Құзырлы органдағылар күдікті және оның отбасының бұған дейін еш жерде тіркеуде тұрмағанын айтады. Ал азаматтың бұл қадамға баруына жұбайы арасындағы жанжал себеп болуы мүмкін дейді. Өйткені сөздерінше дәл оқиға болатын күні 39 жастағы азамат жарымен ұрысып қалған көрінеді. Үрейленген әйел қайын енесінің үйіне қонуға кеткен, ал 6 баланың әкесі немересінің денесіне бірнеше жерден пышақ сұғып алғанын полиция бөлімінде өзі мойындапты. Кішкентай Арсен Резентюк отбасын жалғыз немересі болған, жалғыз басты анасы Қарағандыда жұмыс істеген екен. Сәбидің өлі денесін келесі күні әжесі анықтаған, ал күдікті оқиға орнынан қашып кеткен. Немересі ата әжесінің қолында өскен, әкесінің кім екені белгісіз. Бұл қадамға не себепті барғаны кейін белгілі болады. Жезқазғандағы донер ас үйінде балоннан газ таралуына байланысты өрт шықты. Салдарынан бір аспаз бен даяршы күйіп қалған. Дәрігерлердің айтуы бойынша ауруханаға жатқызылғандардың бірі қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Аталмыш дәмханада қызыл жалын шыққанда қонақтарда болған екен. Өрт сөндіруге 18 адам мен 6 бірлік техника жұмылдырылды. Анкара деп аталатын донер кафесі 4 қабатты тұрғын үйге жалғанып салынған. Өртенген жердің аумағы 30 шаршы метрді құрайды. Қазіргі таңда өрт сөндіру және авариялық құтқару қызметі мемлекеттік мекемесінің мамандары өрттің себептерін анықтау үшін сараптама жүргізуде. 5 қазанда сағат 19:23-те Жезқазған қаласында кафедегі өрт туралы хабар түсті. Оқиға орнына келгенде 4 қабатты тұрғын үйге жалғай салынған кафеде өрт болып жатты. Қабырғалар, жиһаз және ас үй жабдықтары жанып жатты. Өрт кезінде 2 адам жарақаттанып, емханаға жеткізілді. Өрт сөндіру барысында тұрғын үйдің подъездінен 20 адам эвакуацияланды, соның ішінде 2 бала. Қазір өрттің болу себебі анықталуды. Өрт сөндіруге 18 адам және 6 бірлік техника жұмылдырылды. Сарыарқа арнайы экономикалық аймағы Қарағанды облысының экономикалық инвестиция құюды ынталандыру мақсатында құрылды. Қазірдің өзінде пайдалануға берілген кәсіпорындар табысты жұмыс атқаруда. Облыс әкімдігінде өткен жиын барысында облыстың инвестициялық ахуалы талқыланды. Шара Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошановтың төрағалығымен өтті. Қарағанды кондитерлері Қазақстандағы тағам өнімдері өндірісінде алдағы кәсіпорындардың бірі. Бүгінгі күні кондитер фабрикасы толық модернизациядан өтуде. Жаңа шетелдік жабдықтар сатып алынып, шикізат жеткізушілер де анықталды. Өңірлік инвестициялық кеңесте кәсіпорын басшылары болашақта шығарылатын өнімнің 40%-на дейін экспорттауды жоспарлап отырғанын айтты. Импорт алмастыруда біз Баян Сұлу Рахат кондитерлік фабрикасымен бәсекелеспейміз. Себебі біздің қолданатын техникалық жабдықтар қосымша функцияларды қамтиды. Соған сәйкес нарықта біз олардан кішкене жоғары тұрамыз. Нарықта біздің бәсекелестеріміз Яшкино, Нестле, Рошен, Славянка кондитерлік фабрикалары. Қарағанды компьютер компаниясын модернизациялау мәселесі талқыланған жобалардың бірі ғана. Экономикалық жаңғыртудың бағыты негізгі салалардың индустриялық инновациялық дамуы. Ағымдағы жылдың тамыз айында Қазақ Инвест ұлттық компаниясы құрылды. Аталмыш мекеменің мақсаты қазақстандық экономиканың басым бағыттарына тікелей инвестицияларды тартумен қолдау. Қазақ инвесттің міндетті инвестициялық тарту жөніндегі барлық қызметті өз мойнына алуы және Қазақстандағы жобалардың кеңейтуге үлес қосуы. Біздің шетелдегі өкілдеріміз инвесторлармен кездесіп, Қазақстандық ахуалды жайында толық ақпарат пен кеңес береді. Сондай-ақ шетел инвесторларының Қазақстанға келулеріне жағдай жасайды.
Айта кету керек, мемлекет басшысы жолдау барысында инвестиция тарту жүйесін қайта форматтау бойынша бірқатар міндеттер жүктеген еді. Елбасының тапсырмасына сәйкес Қарағанды облысында инвестициялық ахуалды жақсарту жөнінде кеңес жүзеге асырылды. Премьер-министрдің бастауымен үкіметте инвестициялық ахуалды жақсарту жөнінде кеңес құрылған. Бүгінгі отырыста өзекті мәселелерді шешуге рұқсат етіңіздер. Заңнамалық база инвестордың барлық қаржылық инфрақұрылымдық қолдау көрсететін институттармен қамтамасыз етіледі. Барлық мәселелердің шешімі табылған соң облысымыздың аймақтары бойынша жұмыстарды атқарыңыздар. Өңір басшысы Ерлан Қошанов басқарған облыстық инвестициялық кеңес отырысы 90 сайын өткізілетін болады. Жиын барысында Қарағанды облысындағы инвестициялық ахуалды жақсарту бойынша өзекті мәселелер талқыланды. Айдана Неспай, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының тұрақтандыру қоры 600 тонна картоп өнімімен толықты. Биліктегілердің айтуынша осындай мөлшердегі өнім маусым аралық бағаның негізсіз өсуіне жол бермеу үшін жеткілікті. Осыған орай облыстық әкімдік арнайы баспасөз турын ұйымдастырып, аймағымыздың тілшілеріне тұрақтандыру қорының жұмыс барысымен таныстырды. Бұл картоп өнімдері әзірге сатылымға шығарылмайтын көрінеді. Себебі аймағымыз әзірге баға тұрақты дейді жауапты мекеме басшылары. Бұл өнімдер болса баға күрт өскен уақытта сатылымға шығарылады. Ал азық-түлік бағасы біздің шаһарымызда әдетте көктем айларында өседі. Сонымен қатар картоптан басқа пияз, сәбіз, қырыққабат және қызылша сынды өнімдер Қарағанды облысының тұрақтандыру қорында сақталуда. Өнімдерді нарыққа шығару жұмысы Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы жүзеге асырылады. Айта кету керек, бірінші тұрақтандыру қорының жұмыс бөлігі ауыл шаруашылығы өнімдерінің өндірушілерінің есебінен қалыптасады. Облыс әкімшілігі бүгінде 35 шаруа қожалығы мен меморандумдарға қол қойған көрінеді. Бізде қазір арнайы мамандандырылған кәсіпорын әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы Сарыарқа осы бойынша да жұмыс жасап жатырмыз. Ол бюджеттің қаражатына 100 тоннаға дейін пияз алу мәселесі шешілді бүгінгі күнге, және де бюджеттен тыс бюджет ақшасын шығармай қазір басқа осы шаруашылықтардың бәрімен келісім шартқа отырып 5% өнімдерін бұл кісілер сондай келісім шартпен беріп отыр. Келісілген бағамен 50 теңге картопия, 50 теңге морковь осындай бағамен бүгінгі күні кәсіпкерлік корпорациясына береді. Өнімдер үшін ақшаны кәсіпорын иелері сатылған тауарларға байланысты алатын болады. Фермерлік 35 кәсіпорынның ішінде Astro Agro LTD компаниясы да бар. Аталмыш кәсіпорын тұрақтандыру қорына 80 тоннадан астам картоп өткізген. Бұл барлық өнімнің шамамен 5% құрайды. Өндіріс ошағының басшысының айтуынша, бұл жобада олар ешқандай шығынға ұшырамайтын көрінеді. Жағдай жоқ. Жаңағы пенсиядағы адамдарға, инвалидтерге енді ондай павильондарға обычно негізі сол адамдар барады ғой. Сондай кісілерге тиімді бағамен жетсін деп, бұл енді бір жағынан өзіміздің патриотизмдық неміз бар. Екіншіден бізге үкімет қолдап жатқанда біз неге қолдамасқа шараны. Тұрақтандыру қорына жеткізілген көкөністер ірі сауда желілері мен Сарыарқа әлеуметтік павильондар арқылы сатылымға шығарылады. Мұндағы азық-түлік бағасы нарықтағы бағаларды талдау негізінде құрылатын көрінеді. Барлық көтерме және бөлшек сауда нарықтарында мониторинг жүргіземіз. Ал ең төменгі бағадан қазіргі уақытта қол жетімді болғандықтан, біз жалға берушілерге азық-түлік өнімдеріне 5% жоғары емес және көкөніс өнімдеріне 10% аспайтын бағаны белгілеуге бел будық. Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы облысымызда осындай әлеуметтік павильондардың санын арттыратын көрінеді. Бірақ бұл жұмыс келесі жылы жүзеге асырылатын болады. Сарапшылардың пікірінше, биылғы жылы аймағымызда күздік науқан жақсы аяқталған көрінеді. Айтып өтер болсақ, ағымдағы жылы облысымызда 300 мың тонна картоп өнімі, сонымен қатар 100 мың тонна көкөніс жиналған. Айдар Дәуренұлы, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жас Отан жастар қанатының Қарағанды облыстық филиалында жастар кадрлық резерві жобасына қатысуға өтінім берген үміткерлерді іріктеудің екінші кезеңі өтті. Республикалық жоба болашақ қауымдастығы Дін істері мен азаматтық қоғам министрлігінің қолдауымен жүзеге асуда. Бастаманың басты мақсаты жастар арасында мемлекеттік басқару жүйесі, бизнес пен қоғамдық қызмет үшін заманауи және тиімді басқарушылардың жаңа тобын қалыптастыру болып табылады.
Қарағанды облысы бойынша алдын ала іріктеуден өткен 17 адам сұхбаттасу кезеңіне шақыртылды. Арнайы құрылған комиссия мүшелері белгіленген талаптар бойынша аймағымыздан үш үміткерді таңдайды. Оның екеуі Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінде, ал біреуі мемлекеттік органдар мен ұлттық компанияларда тағылымдамадан өтеді. Жобаға 18 мен 29 жас аралығындағы кез келген қазақстандық өтінім беріп қатыса алады. Биылғы жылы еліміз бойынша іріктелген 48 жас Астана қаласында бір ай бойы білім алып тәжірибе жинақтайды. Қатысушыларға алғашқы кезекте бұл мүмкіндік береді. Қазақстан Республикасында жалпы заңнамалардың қалай талқыланатыны және олардың қалай талқылану барысы және де олардың қабылдану барысымен танысатын болады. Жастар тарапынан инициатива болуды, бастаманың жастар тарапынан болуына үлкен әсерін тигізеді деген ниетпен биылғы жылы жобаға үлкен өзгерістер енгізіп отыр. Қарағанды облысында жылыту маусымы басталды. Дегенмен тұрғындардың барлығына бірдей орталық жылытудың қызметі көрсетілмейді. Пештің жылытқышы мен электрлі жылыту құрылғылары жоғарғы өрт қауіпінің себепкері болып табылады. Бұл туралы арнайы ұйымдастырылған брифингте төтенше жағдайлар департаментінің басшылығы мәлімдеді. Қыс өрт қаупы жиі орын алатын жыл мезгілі дейді төтенше жағдайлар қызметкерлері. Бірі орталық жылытуға қанағаттанбай электрлі жылыту құрылғысын қосады. Ал енді бірі қыс мезгілі бойы пеш жағады. Қарағанды облысында өткен жылдың 9 айында 300-ден астам өрт орын алған. Кезеңнің алдында жеке тұрғын үйлерде өрт алды бойынша бір қатар іс-шаралар қолдану қажет. Олар пеш құдықтарын және шатыр ішіндегі мұржаларды ақтау қажет, пеш құдықтарын күлден тазалау қажет, пеш алдындағы едендерді қаңылтырмен қаптау қажет. Шара барысында қысқы кезеңде тіршілікті қамтамасыз ету нысандарының дұрыс істелуіне мән беріліп, азаматтардың қауіпсіздігіне қатысты барлық сұрақтарға жауап алынды. Төтеншеліктер автокөлік жүргізушілеріне темір тұлпарларын қыс мезгіліне қазірден бастап дайындауға кеңес береді. Көп қабатты үйлерде әртүрлі темір пештерді орнатпау қажет. Оларды вентиляционный камераларға қолданбау қажет. Себебі жоғары орналасқан пәтерлерде басқа адамдардың уланып қалуы мүмкін. Қазіргі таңда төтенше жағдайлар комитеті қысқы кезеңдегі өрт қауіпсіздігіне байланысты көптеген жұмыстар атқаруда. Жылу беру кезеңінің алдында тұрғындарға тілсіз жаудың алдын алу бойынша бірқатар іс-шараларды орындау қажет екендігін атап өтті. Айдана Несіпбай, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпаратымен жалғастырамыз. Грек-рим күресінен қаламызда ашық біріншілік жалауын көтерді. Әлия Молдағұлова атындағы спорт мектебінде грек-рим күресінен спорт шебері атақты жаттықтырушы Владимир Иванович Герянды еске алу турнирі ұйымдастырылды. Бұл додаға облыс бойынша 100-ден аса спортшы қатысты. Кілең мықтылар жиналған сайыс туралы толығырақ Айдар Дәуренұлы баяндайды. Бұл жарыста күрес әліппесін жаңа ашқан балдырғандармен қатар үлкен додаларда топ жарып жүрген спортшылар да бар. Солардың бірі жас болса да біраз белесті бағындырып үлгерген Дәулетбек Ерасыл. Грек-рим күресімен 7 жыл айналысып келе жатқан татами шебері осы додада Әлия Молдағұлова атындағы спорт мектебінің намысын қорғайды. Айтып өтер болсақ, жас палуан көптеген жарыстың төрінен көрініп жүр. Шет мемлекетте өткен халықаралық турнирде алтыннан алқа тақса, республикалық облыстық додаларда бірнеше дүркін чемпион атанған. Енді жас спортшы алдағы уақытта өтетін халықаралық турнирге дайындалмақ. Бұл жарысқа мен екінші рет қатысып отырмын. Бұл екінші жыл. Қатысуым екінші жылы. Осы жарыста алдыңғы жылы бірінші орын алған едім. Осы жылы бірінші орын алуға тырысамын. Дайындығым жақсы, өте жақсы. Жарыстарға өте тыңғылықты дайындаламыз. Бұл дода осымен 4-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Бұл жарысқа 2004-2005 жыл аралығындағы жас спортшылар қатысып, 10 салмақ дәрежесі бойынша бақтарын сынауда. Жарыстың бас төрешісінің айтуынша, Теміртау мен Қарағандылық оғландар дода басталғаннан бастап ерекше көзге түсіп, жақсы нәтиже көрсеткен екен. Осы жарыстан балалар, күрескен балалар уже үлкен жарысқа қатысып, сондан орынап атқан балалар бар, Азияға қатысып атқан балалар бар. 4-ші алдымызда 5-ші болды. 5-ден кейін республикалық турнирге атсалсамыз, үлкен жарыс өткіземіз. Жарыс жеңімпаздары медальдармен қатар бағалы сыйлықтарға ие болады. Айтып өтер болсақ, осы додада оң нәтиже көрсетіп көзге түскен спортшыларға алдағы уақытта Шымкент қаласында өтетін халықаралық турнирге жолдама беріледі. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы 2-1 есебімен қытайлық Кунлун Хэйлунцзян командасына ұтылды. Харбин қаласында чемпионаттың жаңа қатысушысымен күш сынасқан жерлестеріміз сырт айдындағы жеңісті сериясын осылайша үзді. Қытайлық Харбин қаласының Кунлун Хэйлунцзян хоккей командасы жоғарғы хоккей лигасына жаңадан қосылған ұжым. Дегенмен оның құрама сапы әлсіз ойыншылармен жасақталмаған. Бұл командада Ресей, Финляндия, АҚШ пен Канада спортшылары өнер көрсетеді. Сол себепті де қарсылас Онай Шағылар жаңғақ еместін. Кездесуде есепті Кунлун ойыншысы ашты. 5-ші минутта Константин Макаров, Альшевский және Лебедевтің көмегімен ойыншы саны бойынша басымдылықты іске жаратты. Дегенмен 7 минуттан кейін сарыға есепті теңестірді. Бұл жолы қытайлық команда ойыншысының Қарағандылық ұжымдағы егіз бауыры Станислав Альшевский көзге түсті. Үзіліске ойыншылар 1-1 есебімен тарқасты. Екінші ойын бөлігінде айдын иелері тағы да есепте алға шықты. Бұл жолы нәтижелі соққы авторы Кирилл Лебедев атанды. 36-шы минутта Макаровтың берген шайбасын қақпаға бағыттаған қызыл жұлдыз шабуылшысы ойыншы саны кем болса да өз командасын алға шығарды. Соңғы кезеңде қытайлық команда қақпашысы мен ойыншыларының сауатты ойынының нәтижесінде қарағандылықтарға кездесуді овертаймға жеткізудің реті келмеді. Таблодағы есепті өзгерте алмаған жерлестеріміз сырт айдындардағы ойындар сериясында алғашқы жеңілістеріне ұшырады. Сарыарқа жігіттері келесі ойынды 7-ші қазан күні Аспан асты елінің тағы бір ұжымы Цзинлин провинциясының Цэнгтоу командасына қарсы өткізеді. Ардақты ағайын, апта соңы қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.